Армыстар эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Мирлан Алтынбек. Бүгін қала әкімі Ерхан Омаров шақардағы еңірі селолық округ тұрғындары алдында есеп берді. Благодар тұрғындары елді мекендерді жарықтандыру, ауысымен қамту, жолдарды жөндеу, үш ауысымдық мектептердің мәселесін қозға. Селолық округ әкімі Бақұзақ Дарин былтыр атқарылған істерді тізбектеп, осы жылғы жоспарларға тоқталды. Айман Болатқызы сабақтайды. Қала маңындағы ауылдық округтердің ең ірісі Благодар селолық округі, оның құрамына 11 елді мекен кіреді. Шоғырланған халық саны 12638 адам. Селолық округтің белсенді тұрғындары, ауыл ақсақалдары бүгін қала әкімі Ерхан Омаровпен кездесу үшін жаңа ғимаратқа жиналды. Благодар селолық округінің әкімі Бағұзақ Дарин тұрғындарды қала іргесіндегі ауылдың жай-күйімен таныстырды. Шаруа қожалықтардан 25-і мал шаруашылығымен айналысса, 17 шаруа қожалық дәнді, дақылдар және көкөніс өсіру бағытында жұмыс жасайды. 2014 жылы шаруашылықтармен 9162 гектар жерге егін салынды, 6089 гектар жерге дәнді дақылдар, соның ішінде 3521 гектар бидай, 1437 гектар арпа, 590 гектар сұлы, 541 гектар тары, майлы дақылдар 1110 гектарға, 1606 гектар жерге мал азығы, 116 гектар картоп және 29 гектар көкөніс егілді. Елді мекендер жерге егін салу, мал өсірумен айналысады. Пригородные жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қалада көкөніс өндіретін ірі шаруашылықтар қатарында. Бұл шаруашылық жыл сайын қаланың тұрақтандыру қорына өнім тапсырады. Округтегі шаруа қожалықтарында 3712 бас ірі қара, 1216 жылқы, 7000-ға жуық ұсақ мал бар. Тұрғындар елді мекендерде әлі де шешімін таппаған мәселелерді бүгін қала әкіміне жеткізді. Біздің мектебіміз 3 сменада оқиды. Благодар орта мектебі. Соның 320 орындық мектеп құрылысы болады деп, сол планға кіргізілмеген. Сол керек. Содан кейін су мәселесі бұл кеңесінің өкен ауылы су кіргізіледі деген, бірақ енді ол өзі кеңесінің өкен ауылы жаңа құрылыс. Ол екі бөліктен тұрады. Көне аты Новостеванкі бір, Новостеванкі екі. Сол енді анық жазылмаған. Енді Новостеванкі бірге су тартылатын шығар. Бірақ Новостеванкі екі кірмеген болуы, соны анықтау үшін. Мектептен Строильный көшесіне қарай бір 4-5 жарық жүргізу керек еді. Ең болмағанда шахмат нема бірдім. Себебі жай адамдар жүреді, балдар жүреді, көлік жүреді, сол аяқ астында қалып қоймаса жарық болса деген. Жарық мәселесі. Көшедегі жарықта, мына жаңа поселкеде жарық, көше жарығы платный болу керек. Сол әркім өз үйінде тұрсындағы жарыққа ақша төлеу керек деген. Осыдан шет жағындағы көшеде тұрамын. Кемеңгір көшесі дейді, кейіннен берілді ат. Ол бір адамның аяғы көп түсе бермеген жер. Содан енді проблемамыз көп біздің. Бізде жол жоқ. Бірінші үшін. Сол жаққа мына Астана дейді, оя жақты. Новостройка дейді, әртүрлі айта береді. Сол Астана жаққа бір тас төсеп жол салынып еді 3-4 жылдан бері. Біздің көше төселмей қалды. Кеңес Нокин ауылындағы Астана жеке тұрғын үй массивін ауызсумен қамтуға қатысты жобалық сметалық құжат әзірленген. Ақпан айының басында мемлекеттік сараптама қарауына жіберіледі. 27 адам ақылы қойылып жұмысқа тартылып, оқу орындарын бітірген 5 түлек жастар тәжірибесінен өтті. 16 адам тұрақты жұмысқа орналасты. Кабинет жасына дейінгі балаларға арналған жәрдемақы 112 жанұядан 311 балаға тағайындалды. Бұл күнде жұмыссыздар тіркеуінде тұрған 17 адамды тұрақты жұмысқа орналастыру жолында жұмыстар атқарылуда. Айта кеткен жөн, Кеңес Нокин ауылында 320 орындық мектеп құрылысының жобалық сметалық құжат әзірленді. Қаражат көз анықталысымен құрылыс басталады. Осы жылы Благодар және пригородный орта мектептері күрделі жөндеуден өтеді. Айман Болатқызы, Қанат Аспағанбетов, Тәулік. Атыс шабыстан мезі болған украиналық Нейля Литвиненко бала шағасымен Қазақстаннан пана сұрап келді. Ресейден Қазақстанға түнделетіп өткен олар шекараны заңсыз кесіп кеткен. Басқа амал қалмады дейді олар. Барар жері басар тауы қалмаған отбасын біздің ел бауырына баса алады ма? Тілшіміз анықтап көрді. Нейля Литвиненко Ақтөбеде туып өскен, кеңес үкіметі құлаған тұста Украинаның Мариуполь қаласына қоныс аударды. Үмітімен арманы оны алға жетелегенімен ата қоныста қиын күндердің сынағы күтіп тұреді. Оқ пен оттың ортасында қалған олар екі күннің бірінде болатын атыс шабыстан шаршаған, жүректері шайылған. Атыс болған күні олар балаларын шіркеуге апарып, өздері көрінген жертөлені паналады. Себебі шіркеуге тек балалар ғана сыйды. Ал үлкендерін жанын шүберекке түйіп, өлместің күнін кешті.
Адамдар қайда қашуды кімнен пана сұрауды білмейді. Балаларды шіркеуге кешкілік қалдырып кетеміз. Таңертең барып аламыз. Біздің үй жедел жәрдем ауруханасының қасында еді. Сол жерге бомба түсіп, баспанасыз қалдық. Осы азаптан соң балалардың амандығын ойлап, Ресей арқылы Қазақстанға өттік. Бұл жерде шекарадан өткізбет, сондықтан түнделетіп, жаяу жүріп, заңсыз кесіп өткен жайымыз бар. Біз Қазақстаннан пана сұраймыз. Украинадан Ресейге өткенде 2,5 ай көрші елді паналаған, ақшасы таусылған отбасы тек Қазақ жеріне келіп, жан бағуды ойлады. Себебі Нейля Литвиненконың анасы, бауырлары осы жерде тұрады. Ну, приехали сначала, мы думали, что как гостевую открыли, гостевую. Нам сразу не сказали, что они нелегально пересекли границу. Алдымен оларды қонаққа келді деп ойладық. Бір апта өткен соң қашып шыққандары, шекараны заңсыз кесіп өткендері белгілі болды. Сол сәтте учаскелік полиция қызметкеріне хабар беріп, көмек сұрадық. Қазір көші-қон полициясына қажетті құжаттарды тапсырдық. Олар сот шешімі шыққан соң мәселені анық-қанығы белгілі болады деді. Миша мен Лена ересек, ал Женя есімді немересі мектепке баруы қажет. Көмек сұраймыз. Бар ойы Украина азаматтығынан бас тартып, Қазақстан азаматтығын алу, бейбіт елді паналауға келген босқындарды қабылдау қажет пе? Бұл туралы ақтөбеліктер не ойлайды? Өз елінде шешу керек сияқты, қашып кеткенмен, ояқты ертең бәрі тынышталғаннан кейін, қайтадан өз елдеріне барғанда, олар қалай қабылдайды. Менің ойымша дұрыс сияқты, біз бәріміз адамбыз ғой. Иә, не дай бог, конечно, бізде олай болса, может, олар бізді де солай қабылдар. Кім білген оны? Алла тек денсаулық болып, мына тыныштық болсын елімізде. Біз жақсымыз ғой. Енді ол Украинадан келіп жатқан адамдарды қабылдауға азаматтық борышымыз деп ойлаймыз енді. Енді әрине көмек беру керек, міндет дұрыс шығар деп ойлаймын, көмек беру керек. Енді олдар да енді не адамдар ғой енді, без біретін адамдар ғой енді. Көмек керек шығар деп ойлаймын мен өзім пікірім. Қабылдау керек, біз қарсы емес, біз оларға көмектесу керек. Нейля Литвиненко отбасы алдымен қылмыстық кодекстің Қазақстан Республикасының мемлекеттік шекарасын әдейі заңсыз өту бабы бойынша жауап береді. Олардың кейінгі тағдырын сот шешеді деп хабарлайды облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметінің жетекшісі Ардагер Уайден. Ал Қазақстан босқындарды қабылдай алады. Босқындардың мәртебесі туралы конвенция мен босқындардың мәртебесіне қатысты хаттамаға қол қойылған. Айта кетейік, әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің шетелдіктердің немесе азаматтығы жоқ адамның Қазақстан Республикасында болу қағидаларын бұзуы бабы бойынша өткен жылы облыста 1431 іс қаралған. 500-ге жуық адамға әкімшілік айыппұл салынып, 203-і елден шығарылды. Олардың арасында Украина азаматтарына қатысты іс болмаған. Алтынай Сағындықова, Сергей Калашников, Тәулік. Қазақстандағы кабелдік теледидар қызметі алдағы айдан бастап 22-44% дейін қымбаттамақ. Бұған не себеп? Телекөрермендердің пікірі қандай? Елдегі кабелдік операторлар 1 ақпаннан бастап абоненттік ақыны орташа 37% өсірмек. Ақыны көтеруге шетелдік телеарналардың ретрансляциясының қымбаттауы себеп болған. Иә, шетелдік телеарналардың жалға беру ақысы көбейіп жатқан соң, бізде ретрансляция құнын өсіріп отырмыз. Толығырақ ақпаратты 3w.almatv.kz сайтынан біле аласыздар. Ақтөбеде бірнеше кабельдік оператор бар. Шетелдік те, отандық та арналарды табасыз. Тек олар түрлі пакеттерге топтастырылған. Енді бізге қымбат нәрсе керек емес көп. Азғантай пенсиямен жүрді. Ол ақылы тілерінің қажет шамалы, тек өзіміз одан қарағанды сұғына тәлім тәрбие, сондайлар бәрі жақсы айтылады. Қазір жастардың жағдайын, өзіміздің жағдайды, қоғамдағы жағдайын болатқандарын бәрі жақсы айтылады. Білмедім, бірақ қазіргі кезде жаңағы қазақстандық телевидениелерде, мысалы Қазақстан, көбіне жаңағы ыңғайсыз фильмдер көрсетіледі де, сол жағы дұрыс емес. Сосын жаңағы қымбаттауы деп жатсыздар ғой. Қымбаттау бір жағынан дұрыс шығар, бір жағынан дұрыс емес шығар, білмеймін. Бұл жерде ондай несі жоқ. Біздің балдар айтады, сен тек қана түнде ұйықтамағанда НТВ-ні қараймын, а так в основном КТК-ны қараймын, Астананы қараймын, сендерді қараймын, Риканы. Мысалы, Алма ТВ қызметінің тарифтері келесі айдан бастап бұрынғыдай 1250 теңгеден емес, 1800 теңгеден басталып 2600 теңгеге дейін шарықтайды. Осылайша аталған оператор өз қызметінің ақысын 44% өсірмек. Ал Қазақ Телекомы сайтында көрсетілгендей, IDTV қызметінің базалық пакеті де бұрынғыдай 1450 емес, 1800 теңгеден басталмақ.
Бұл қарапайым тұтынушылардың қалтасынын қағатын болса, заңды тұлғалар мен кәсіпкерлерге тиімді. Өйткені кабельдік операторлардың бірінің хабарлауынша, 1 наурыздан бастап жардамаға тапсырыс берушілерге 50-80% жеңілдіктер қарастырылған. Бұл шара дағдарыс кезінде шағын және орта бизнес иелеріне көрсетілген қолдау іспеттес. Ал кабельдік теледидарды қымбатсынғандар үшін таңдау мол. Мәселен, ғаламтордағы онлайн арналарға немесе отандық телеарналарға ауысуға болады. Ал соңғылары өз кезектерінде халыққа отандық әрі қызықты контент ұсына алады ма? Бұны алда көре жатармыз. Мейірлан Алтынбек, Алексей Оразов, Тәулік. Ақтөбеде бала туу көрсеткіші жақсарып келеді, ана мен бала өлімі де азайды. Оған облыстық перинаталдық орталығында тіркелген мәліметтер дәлел. 2014 жылы орталықта 5815 сәби дүниеге келген, араларында 98 егіз бала мен 2 үшем бар. Ең жас ана 15-те болса, ең үлкені 53 жаста. Жыл басталғалы орталықта 500-ге жуық сәби дүние есігін ашқан, арасында айы күні жетпей өмірге келген сәбилер де бар. Жет айлық болып туған нәрестелердің салмағы 600 бен 1000 грамның аралығында. Мұндай сәбилерге ерекше күтім керек. Ауру ана мен әлжуа сәбилерді аяғына тұрғызуға арналған заманауи құрылғылар жеткілікті. Өмірге дені сау бала әкелу үшін әйелдің денсаулығы мықты болу керек. Болашақ аналардың бойында анемия, бүйрек ауруы немесе өзге де инфекциялық сырқаттар болса, бұл жатырдағы шарананың өміріне қауіп дейді мамандар. Дәрігерлердің басты мақсаты ана мен баланың өмірін сақтап қалу. Реанимация бөлімі және балалы патология бөлімі дейтін бөлімдер ол биылда 15 жылы көбейтілді койкасын. Сондықтан олардың жұмысы көбейді, біздің перинаталдық орталықтың жұмысы көбейді, қиын босанатын әйелдер көбейе бастады. Бірақ та босану азайған жоқ жыл бойына қарағанда. Міне жылдың бүгін 1 айының аяғы болып жатыр. 500-ден астам әйел босанды уже. Соған қарағанда егіз босану көбейе жатыр. Ана мен бала бөлімінің меңгерушісі Абат Көбеевтің айтуынша, аналардың денсаулығы бір қалыпты. Денсаулығында кінәраттары бар әйелдерде жатыр. Оларды аман есен босандыру дәрігерлерге жүктелген. Мен 27 күні қаңтардың сағат 3-те түнгі босандым. Жағдайым жақсы. Қызымыздың атын Айназым деп қояйын деп отырмыз бұйырса. Сол қазір. Я жил в Бусандам, бәрі жақсы қазір. Қаңтардың 27 күні сағат 1-ге 10 қалғанда Бусандам. Қызым бар, 4 келі 80 грамм, салмағы бойы 56. Жағдайымыз жақсы, өсіп атырмыз. Дәрігерлер жақсы қарап атыр. Үйге асығамыз тезеті шығуымызға. Облыста 17 босану үйі бар, олардың үшеуі қалада. 160 орынға шақталған облыстық перинаталдық орталығы ішіндегі ірісі. Өйткені мұнда денсаулығы нашар немесе өздігінен босан алмайтын әйелдерге арналған патологиялық реанимация бөлімдері жұмыс істейді. Жанар Датқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Ал үміт сәбилер үйінде тастанды балалар саны азайды. Қазір орталықта 3 жасқа дейінгі 68 бүлдіршін тәрбиеленіп жатыр. Соңғы кездері сәбилер үйінен бала асырап алғысы келетін азаматтар көбейген. Былтыр 26 бөбек жанұясын тапса, енді 140 отбасы балаға қуаныш сыйлау сәтін күтіп отыр. Гүлвира Сетенова жалғастырады. 3-4 жыл бұрын сәбилер үйінде 200-ден астам бөбек тәрбиеленетін. Қазір 3 есе аз, баласанның қысқарғанына байланысты, тіпті мекеменің бір ғимараты босап қалды. Балалар не себепті азайды? Балалар, ата-аналар қазір бұрынғыдай балаларын тастамайды. Сосын қазір жағы бұрын деген өте жас өспірімдер, мысалы 14-15 жаста көп жағы жүкті болып қалып, балаларын тастап кететін еді. Қазір ондай жоқ. Қазір практически ондай азайды. Профилактика дұрыс шығар деп ойлаймын, насихаттау. Өкініштісі сәбилер үйінде мүгедектер көп. 68 баланың 30-ы ауру, туа бітті ақаулары бар. Даун синдромына ұшыраған мына бөбектерден ата-аналары перзентханада бас тартқан. Ауру баланы шамасы жеткенше бағып, кейін шыдамы жетпеген аналар да бүлдіршіндерін ақыр соңында осында келіп тастайды. 5 жасқа дейін осында болады. 5 жастан кейін біз соңғы кезде Қызылорда облысына жібереміз. Сол жақта дом инвалидов бар. Сояққа жібереміз. Бұрын Астанаға, Оралға, Атырауға жіберетін едік. Қазір соңғы жылдары Қызылордаға жібереміз. Енді биылдан өзімізде де ашылады деп отыр ғой. Соған сенеміз.
Мүгедек балаларды асырап алатындар сирек, есесіне дені сау баланы бауырынан басқысы келетін ерлі зайыптылар жетерлік. Қазір сәбилер үйінен бала асырап алу кезегінде 140 отбасы тұр. Олардың құжаттары қамқоршылық органдарында қаралуда. Былтыр атанасы уақытша бас тартқан 28 бала өз отбасына оралған. 26 бөбекті асырап алса, 2 балдырған патронаттық тәрбиеге берілді. Анасы уақытша тапсырып, алайда кейін бас тартқан 3 бүлдіршін 300-ға толған соң алға балалар үйіне ауыстырылды. Гүлвира Сейтенова, Қанат Аспағанбетов, Тәулік. Ақтөбелік студенттер самбодан елбасы жүлдесі үшін өткен әлем кубогы турнирінен олжалы оралды. Чемпион Есет Қуанов пен қола жүлде егер Исатай Асқанбайды бүгін түсте туғандары пойыздан күтіп алды. Спортшыларды бұл жетістіктерімен тілшіміз Гүлвира Сейтенова құттықтап келді. Ерлер мен әйелдер арасындағы самбо күресі және әскери самбо турнирі қаңтардың 24-26 күндері Алматыда өткен. Оған әлемнің 22 елінен 500-ге жуық спортшы қатысты. Ақтөбеден 8 адам бар. Солардың ішінен 62 келі салмақта сынға түскен Есет Қуанов бірінші, 52 келіде белдескен Эля Қонспаева екінші, 57 келіде күрескен Исатай Асқанбай үшінші орын алды. Бірінші схваткамда осы грузин балуанмен кездестім. Оны айқын басымдықпен жеңдім. Екінші белдесуімде орыс Россия балуанымен күрестім. Оны 2-0 есебімен жеңіске жеттім. Сосын үшінші схватка ақтық айқасқа жолдама алу үшін тәжік балуанымен осы 2-1 есебімен басым түстім. Сөйтіп финалдық айқаста қайтадан грузин балуанымен осы айқын басымдықпен жеңіп осы жеңіске жеттім. Ақтық айқасқа жолдама алу үшін келген тәжік балуан ұтылып қалғаным бар. Алла қаласа келесі жолы ұтамын деген ойдамын. Бірінші соңғы жеңісім деп ойламаймын. Әлде алатын асуларым көп деп ойлаймын, алла қаласа. Ел қоржынына күміс медаль салған ақтөбелік бойжеткен Ләйлә Қонысбаева Алматыда оқиды. Самбо турнирі аяқталған соң студент қыз сабағына оралды. Оның ақтөбедегі бапкері Сатжан Тойлыбаев шәкіртінің жетістігін жоғары бағалады. Қонысбаева Лила ол ақтық айқасқа шығып, ақтық айқаста тәжіктің түркімен палуаннан ұтылып екінші орын алды. Шәкірттеріме көңілім толды. Ондай нәтиже жету оңай емес. Жалпы командалық есепте Қазақстан командасы бірінші орынды жеңіп алды. Екінші орынды Ресей құрамасы, ал грузиялық самбошылар үшінші орынды қанағат тұтты. Гүлвира Сейтенова, Қанат Аспағанбетов, Тәулік. Түнгі жаңалықтар осындай. Сау болыңыздар.